Еліміздегі 322 елді мекенді топан су басуы мүмкін. Мұндай қауіп әсіресе Нұр-Сұлтан қаласы мен Ақмола, Павлодар және Қостанай облыстарында сақталып тұр. Бұл туралы бүгін мәжілісте ішкі істер министрінің орынбасары Юрий Ильин мәлімдеді. Айтуынша, ауа райының күрт жылынуына байланысты елорданың көптеген аудандары су астында қалды. Ауа температурасы күрт төмендемегенде жағдай қиын болар еді. Осы ретте ішкі істер министрлігі тарапынан елордалық әкімдікке шаһарды қардан таза Жұмыс әкімдікпен ұйымдастырылуы қажет. Бұл ішкі істер министрлігінің құзыры емес. Сондықтан ең негізгі міндет елді мекендерді қыс бойына жиналған қардан тазарту. Осы бағыттағы жұмыстың сапасы Нұр-Сұлтан мен тағы бірқатар өңірде сын көтермейтін атап өттік. Алайда коммуналдық шаруашылық өкілдерінің уәжі басқа. Астана тазалық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі басшыларының айтуынша жағдай жіті бақылауда. Нұр-Сұлтан қаласының әр аудандарында күн сайын ондаған қар жинау техникасы жұмыс істейді. Белгілісі, биыл 3 миллион 356 мың текше метр қар қала сыртына шығарылды. Ал ерген қардан пайда болған су шұғыл түрде сорғымен тартылып алынған. Тәулік бойы жаңбыр жауды қардан кейін. Өздеріңіз көріп отырсыңыздар. Қала жолдарын бойында көптеген еріп жатты қарлар. Біздің арнайы құбырларды да тазалап, кейбір жерлерде ол судың жиналуы байқалды. Оған арнайы төрт ауданда арнайы мердігерлік ұйымдармен келісім шарттар бар. Сол ұйымды мердігерлік ұжымдар сол жұмысты жалғастырды. Біз оны өзімізде бақылап отырамыз қала бойынша. Одан кейін арнайы өздеріңіз білесіздер, сайт арқылы да шығып жатыр. Бір ақпарат түскен кезде бірден арнайы машина техниканы жұмылдырып отырдық.